Сәлем баршаңызға, парақшама қош келдіңіздер. Бүгін парақшамда көктемде гүлдерге қандай тыңайтқыш береміз, сол жайлы айтып өтеміз және пайдасын айтам. Сонымен қатар видеоның соңында тыңайтқышты қандай жағдайда қолдануға болмайды, қалай қолдану керек, соны да айтып өтетін болам. Толық видеоны көріңіздер. Көктемде гүлдерге тыңайтқыш беру, яғни өсімдіктердің өсуін және гүлденуін ынталандырады. Көктемде гүлдерге органикалық және минералды тыңайтқыштар қолдануға болады. Мысалға, азотты тыңайтқыш жасыл өсімдіктердің өсуін жеңілдетеді және гүлдеуін жеделдетеді. Бұл тыңайтқыштар әсіресе көктемде тиімді, өйткені олар өсімдіктерге күш-қуат береді. Ал фосфорлы тыңайтқыш болса, гүлдің тамыр жүйесінің дамуына ықпал етіп, гүлденуді жақсартуға көмектеседі. Калий тыңайтқыштар өсімдіктерді аурулардан қорғауға, сондай-ақ гүлдердің түсін жақсартуға ықпал етеді. Ал енді құрамында осы қоспалар бар тыңайтқышты жасаймыз. Ең бірінші бізге бөлме температурасында жылы тұрған тұндырылған жылы суды құйып аламыз. 1 литрлік банка керек. Осы 1 литрлік банканы толтырып құйып аламыз. Ал енді құрамында магний, калий, фосфор бар және сонымен қатар әртүрлі витаминдер бар тыңайтқышты кез келген дүкеннен ала аламыз, яғни гүл сататын жерлерде тұрады. Осындай здравен деген алсаңыздар болады, болмаса агрикола дегеннің для цветущих, яғни гүлдегенге арналған деген гүлдейтін гүлдеріңізге алсаңыз болады. Болмаса осылай для декоративных дейміз, яғни жасыл жапырақтыларға арналған, бұның ішіне пальма, доллар гүлі, аглонемалар кіреді, яғни гүлдемейтін жасыл жапырақтыларға жақсы. Енді аглонемамыз анда-санда гүлдейді, бірақ сонда да жасыл жапырақты гүлдерге жақсы. Яғни қазір көктемде көптеген гүлдерді оятып, яғни жақсы өсуіне, гүлдейтін гүлдердің гүлдеуіне әсерін береді. Ал артында бұның жасалу жолы көрсетілген. Қазір осы агриколаның біреуін жасап көрсететін боламын. Дүкенде бұндай кездеспесе, любой универсальный деген, барлық гүлге жарай беретін деген фирма Фортенкін алып қолдана берсеңіздер болады. Бұл жерде сыртында 5 грамм, яғни 1 чай қасық 2 литрға жасалынады деп жазылған. Бізде бұл жерде 1 литрлік жылы су болғандықтан, мен 5 граммның жартысын 1 чай қасықтың жартысына салып қолданатын болам, яғни 1 литр суға жарты чай қасық. Осылай жақсылап салып аламыз да, және жақсылап араластырамыз. Біркелкі болып араласу керек. Өзінің негізі еруі тез. Осыны алып, енді гүлдеріңізге пайдалана берсеңіздер болады. Яғни жақсылап біркелкі қылып араластырып алып, гүл суғаратын ыдысымызға құйып суғара берсек болады. Құрамында көптеген витаминдер бар дегендіктен өте жақсы, қолданып көрсеңіздер болады. Мен өз гүлдеріме қолданып көрсетіп жатырмын сіздерге. Міндетті түрде көктемде құйғандарыңыз жақсы, себебі гүлдер қыста демалып, көктемде жақсы өсіп бастайтын болады. Бұның бір жақсы жері, барлық гүлдерге қолдана берсеңіздер болады, яғни 2 аптада 1 рет суғарған кезде суына араластырып құйсаңыздар болады. Сонымен қатар бұны құйып алып, жаңағы жасаған тыңайтқышымызды мақтаны батырып, жапырақтарын сүртіп шықсаңыздар, гүлдеріңіздің жапырақтары жап-жасыл болып жылтырап, шіркейден сақтап,
және жапырақтары арқылы жаңағы тыңайтқыштарымызды гүлдерге бере аламыз. Сондықтан осылай жапырағы асты үстін жақсылап сүртіп шықсаңыздар болады. Тек бұл тыңайтқышты жапырағымен сүрткен кезде тіке күннің көзіне қойып қоймаймыз. Себебі жапырағын сүртіп шыққаннан кейін, шашқаннан кейін, түбіне құйғаннан кейін тіке күннің көзіне гүліңізді қоятын болсаңыз, әсері болмай қалады. Сондықтан жапырақтарын сүртіп болғаннан кейін әзірше жерде көлеңкеде тұра тұрғаны дұрыс. Сонымен қатар бұл тыңайтқышымызды осындай пульверизатор су шашатын ыдысымызға құйып алып, гүлдердің барлығына шашып шығуға болады. Бұл тыңайтқышымыз гүлдерге жапырақтары арқылы да барады және сонымен қатар ауа құрғақтығынан да сақтайды. Күнделікті шашуға болады. Ең бастысы шашып шыққаннан кейін күн түспесе, күн түсетін жерге қоймасаңыз болғаны. Бұны күнделікті су шашатын ыдысыңызға сәл ғана қосып жеріп, шаша берсеңіз, оның еш зияны жоқ. Ең бастысы бұл тыңайтқышты шашқаннан кейін күн түсетін терезеге қоймаңыздар. Одан кейін негізі күн түсетін терезеге қоймай, бұл тыңайтқышты бұлтты күндері, яғни жаңбыр жауайын деп тұрған күндері болмаса, жаңағы кешкісін қолдансаңыздар өте жақсы, себебі әсері сонда жақсы болады. Одан кейін бұндай тыңайтқыштарды гүл сататын дүкендерден алған дұрыс. Базардан алатын болсаңыздар, егер базарда күн түсіп тұрған жер болса, бұл тыңайтқыштардың әсерін жоғалтып қалған деген сөз. Сондықтан базарда күн түсетін жерден сатып тұрғандардан алмауға кеңес беремін. Және міндетті түрде срок годность дейміз, яғни срок өтпеген ба, соған қарап алыңыздар. Бұндай тыңайтқыштарды әрдайым үзбей пайдаланып көрсеңіздер, результатын міндетті түрде байқайсыздар. Ал парақшам сіздерге пайдалы болса, достарыңызбен бөлісіп, лайк басып өтсеңіздер қуанып қаламын.